Қайырлы күн, достар. Мен 5-ші сыныптың сынып жетекшісімін. Мен оқушыларым осы аптадағы 100 жақсы шара жобасы бойынша қашықтықтан оқыту уақытында өздерінің бос уақыттарын ауласындағы ағаштарды күтіп баптауға, ата-аналарына көмектесуде үлкен үлес қосуда. Бәріміз біргеміз. Үйде отырып, жақсы шараларды жалғастырудамыз. Сәлем, достар. Мен Жарқынбекұлы Ералы, Ескелді ауданы Абай атындағы орта мектеп 5-ші А сыныбы оқушысымын. Мен қашықтықтан оқып болған соң ата-анама көмектесемін. Сендер не істейсіңдер, достар? Сәлем, достар. Қалдарың қалай? Ата-аналарыңа көмектесіңдер. Пайдалы игі істер жасаңдар. Мысалы, мен құстарға ұя салып жатырмын. Сендер де осылай ата-аналарыңа көмектесіп құстарға ұя салып игі істер жасауларыңа болады. Мен қашықтықтан оқыту кезінде бос уақытымда отбасымызбен бірге бақша тазалап, ағаш отырғызған болатынмын. Бұл менің отырғызған ағашым. Мен енді оған қамқорлық жасап, ағашыма су құйғалы жатырмын. Мен қашықтықтан оқып болғаннан кейін бос уақыттарымда ата-анама көмектесем. Сәлем, достар. Мен 5-ші сынып оқушысы Шалқар Мұхаммедпін. Достар, біз осы онлайн арақашықтықтан оқу сабағын біткеннен кейін ата-аналарымызға, мамаларымызға көмек қолын созайық. Достар, біз үйдеміз, біз біргеміз.